Бразилияның Рио-де-Жанейро қаласында автобус бір топ адамды жаншып өтіп салдарынан бір бала қаза тауып 15 адам жарақат алған оның 12 ауруханада ауыр халде жатыр. Зардап шеккендер қатарында 5 бала бар. Рейтер агенттігінің хабарлауынша оқыс оқиға Копакабана жағалауында болған. Зардап шеккендерге дереу медициналық көмек көрсетілді. Тәртіп сақшылары көлік жүргізушіні қамауға алған. Адамдарды қағып өткен ол 41 жастағы жергілікті тұрғын болып шықты. Айтуынша апатқа ұшырап алдында оның талмасы ұстап қалса керек. Қазір құқық қорғау органдары оқиғаның мән-жайын анықтап жатыр.